Biz mындай қоржын жасау үшін biz ақпарат және де сызғыш, қалам, степлер және де қайшы керек болады. Ол үшін біз мына ақпаратты бұлай істеп аламыз. Бұл андай жіңішке, ал мынау жуан. Сондықтан біз степлерді аламыз. Степлерді алып болған соң, осылай степлерді так. Стептермен істейміз. Bunun точкасымен біз қайтадан тағы да степлерді өткіземіз. Үстіп болған соң енді келесі жағын істейміз. Бұны және де безендіруге болады. Және де оның ұстайтын жібі болады. Өйткені біз оны қағаздан ұстаймыз. Ол үшін сызғышпен қалам, сызғыш керек болады. Және де қайшы. Қазір мен мынаны істеп болайын. Ал мына жерлері істелмей қалса, оны қайтадан степлермен істейміз. Түсіндіңдер ме, достар? Біз бұны істеп болған соң, мынандай қоржын пайда болды. Осындай қоржынды біз қайшы және де қалам, сызғыш керек болады. Оның несін істеу, жібін істеу үшін. Біз мынандай нені алып, сызғышты алып, ортасынан сызамыз. Осылай істейміз. Және де қайшы керек. Осылай болған соң, біз оны мынаяқ жанына және де мынаяқ жанына жапсырамыз. Бұл әдемі шығады. Біздің сөмкеміз дайын болды. Және де бұл қоржын, ал біз сөмке жасадық. Ол үшін сау болыңдар, достар. Оны мынандай түрлі түсті мынандай фломастермен бояуға болады.
Мен қазір осыны бояймын. Әуелі мынандай күлгін түсті алып алайық. Әуелі біз деген гүл жасаймыз. Гүлдің суретін салуға болады. Жасыл түспен оның сабағын істейміз. Және де оның жапырағын істейміз. Біздің сөмкеміз дайын болды. Және де мына жанына өз аттарыңды жазып, немесе сурет салуға болады. Ішінен әртүрлі заттарды салуға болады. Біз және де мына жерлерін мынандай көк түспен бояйық. Біздің сөмкеміз дайын болды. Және де ол үшін, дайындаған үшін, және де мынадай степлер керек. Және де қайшы, сызғыш, қалам. Осы заттарды ұмытпаңдар. Және де мынандай түрлі түсті қарындаштермен бояймыз.